қайдасың шөл далада күш қайрат пен анық мақсатқа ие болыңыз джон пивер алғы сөз сол сияқты жаратқан ие енді сион шаһарына да жаны оның қаңырап бос қалған жерлерінің бәрін кереметпен қалпына келтірмек ол елдегі шөл дала мен құла түзді жұмақ секілді иә ие, жаратқан иенің пейіш бағының өзі іспетті ғажап етпек сонда сион шат болып шүкірлікке шырқалған әңге бөленетін болады ишая пайғамбар жазбасы 51 бірінші тарау үшінші аят жұбайымыз екеуіміз түңілудің ұшы қиыры жоқ шөл даласын кезіп жүрген кездеріміз жігеріміз құм болып сол құм өзімізді көміп қалардай болған кездеріміз болды сондай ауыр шақта күйеуімнің етіп құдайды шар құра іздегеніне құдайым қайдасың деп сыйынғанына талай рет куә болдым мүлт кеткен шалыс басқан жерімізді іздеп түні ортасына дейін ақылдасып отыратынбыз қай жерде қате кетті қай дұрыс емес қай ағаттығымызды түзетуіміз керек осы сұрақтарға жауап іздеумен болдық джон күн сайын таң атпастан оңаша кетіп мнажәт ететін әр күнгі үмітіміз бәлкім бүгін сұрағымызға жауап табылар бүгін шытырманнан шығып айқындыққа қол жеткізерміз мүмкін бүгін өзгерістер басталар джонның келуін тықырши күтетінмін джон үйге келерде балалар да ұйқысынан оянатын еді джон басын шайқайды көңілім жабырқап үмітім әлсірей түскендей болады әлде біз есімізден адастық па құдайдың уәдесін естігеніміз шын ба? әлде бір елес пе құдайдың өзі бізді жетелеп келе жатқан болса бізді не себепті шөл далаға тастап кетті неге үндемейді иә шөл далада күңкілдеумен болдым қазіргі білетінімді сол уақытта білгенімде ғой шіркін сол кездегі сынақтан мойымай жеңіл өтер едім қадамым нық жүрегім сенімге толы болар еді сол уақыттың тазару мен дайындық мерзімі екенін біліп сабыр сақтар едім міне сондықтан осы кітап жол сілтеуші және сізге берілген сый деп санаймын өміріңіздің әрбір кезеңнен сабақ ала біліңіз болашақта жемісін көресіз еңсеңді көтер достым. сен жалғыз емессің лиза бивер нью йорк таймс агенттігінің пікірінше бестселлер болып табылатын кітаптардың авторы мессенджер International қызметінің негізін қалаушылардың бірі кіріспе бұл кітап менің шөл даланы кезіп жүрген шағым жайлы және басқа да көптеген адамдардың соған ұқсас тәжірибесі туралы құдайдың маған арнаған игіліктерінің барлығына қол жеткіздім деп әлі айта алмаймын дегенмен құдайдың сізге деген барлық мақсаттарына жетуіңізге қажет қайрат пен жігерді осы кітап беттерінен табуыңызға тілектеспін сол үшін мінәжәт етемін бұл туындым терең де толық алып қосары жоқ жан жақты зерттеу деп айта алмаймын мұнда көтерілген тақырыпқа әлі де талай кітап жазылар жүрегімнен шыққан осы кітабым шөл дала кезеңінің негізгі қырларын қамтиды мақсатым осы жолдауды киелі рухтың сіздің өміріңізге қолдануына мүмкіндік беру сол үшін тақырыпты та тереңірек қарастыру шөл дала деп нені айта аламыз нені айта алмаймыз шөл даладан өту не үшін керек оның мақсаты мен берері не осының бәрін кітап беттерінде талқылаймыз кітапта келтірілген мысалдар мен берілген кеңестерді дұрыс пайдаланып өміріңіздегі шөл даладан даналықпен өтуіңіз үшін мінәжат етемін өз өмірімнен келтірілген мысалдарымның көбісі алғашқы екі қызметіме қатысты екенін кітапты оқу барысында байқайсыз алғашқы қызметім бағушыма және қауымға келген қонақтарға қызмет ету болды Теха штатындағы Далыс қаласындағы төрт жарым жылым солай өтті сол мерзімнің соңғы 18 айы мен үшін шөл далаға айналды флоридадағы қауымда жастар қызметін басқарып жүргенімде екі жарым жылға созылған шөлдала кезеңінен тағы өттім бұл жолғымен салыстырғанда далыстағы қиындықтар түкте емес және бұл жолғы шөл даланы кезу де 18 айға созылды